Батыс Қазақстан облысындағы Березовка ауылында оқушылар тағы да жаппай есінен танып қалып жатыр. Бүгін 18 шәкірт сабақ барысында ес түсінен айырылып медициналық көмекке жүгінді. Алғашында 4 оқушының жағдайы күрт нашарлаған, араға бірер сағат салып тағы екеуінің халі күрделенген. Одан соң бұл тізім ұлғая берген. Бүгін Березовка ауылында 18 адам медициналық көмекке жүгінді. Оның екеуі қазір Ақсай қаласындағы аудандық орталық ауруханаға жатқызылды. Әзірге ахуалды бақылауда ұстап отырмыз. Дәрігерлер тиісті ем-домын жасап жатыр. Ал денсаулық сақтау басқармасының мамандары егер қажеттілік туындаса, оқушыларға Астана мен Алматыдағы емханаларға жолдама беруге әзір. Дәрігерлердің айтуынша, сырқаттардың белгілері сол бұрынғысынша. Бұл жолы да науқастардың басы ауырып, денесі тырысып, жүрегі айныған. Еске сала кетсек, Березовка ауылында мұндай ахуал алғаш рет болып отырған жоқ. Өткен жылдың 28 қарашасында 29 адам медициналық көмекке жүгінген еді.